Петропавл тұрғыны пәтерінде қаз бағады. Любовь Зубарева оны балапан кезден қолға үйретіп, екеу ажырамас досқа айналды. Қазір көшеге шықса да ертіп жүреді. Үйқысын баласындай бауырына басқан зейнеткер жайында келесі сюжеттен көре аласыздар. Покажи крылышки. Вот так крылышки. Ой, какие красивые крылышки у нас. Молодец. Биыл күзде петропавлдықтарды көшеде қазбен серуендейтін әйел таң қалдырды. Любовь Зубарева бұл құсты балапан кезінен қолына үйретіп пәтерінде ұстайды. Енді бір-біріне бауыр басып қалған. Менің қасымнан кетпейді, үйде де солай. Үнемі бірге жүреміз. Ал жаныма біреу жақындаса, ысылдап, құрғағандай болады. Ол жұмыртқа жарып шыққанда басқа балапандар бөтенсініп қатарға қоспай қойған. Жападан жалғыз қалған жас құсты Любовь Зубарева уақытша үйіне алып, Гага деп атайды. Күзге қарай әлгі балапан үлкен қазға айналды. Ол бәрін түсінеді, үйдің ішінде ненің қай жерде тұрғанын да біледі. Тіпті бағдаршамды да жаттап алған. Қызыл түске тоқтап, жасыл жанса қанатын қағып, жүре жөнеледі. Зейнеткер оны пәтерінде бағады. Аптасына бірнеше рет ваннаға су толтырып шомылдырады. Жас шыға Ресейде тұратын балаларына беріп жібермек. Қимасам, бірге тұрамыз дейді.